Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біз гренкиді пісіруді үйренеміз. Гренкиді пісіру үшін бізге ең бастысы нан керек болады. Наннан басқа бізге сүт керек болады. Сүттен басқа бізге жұмыртқа керек болады. Және мен тәтті гренки жасағандықтан мен қантты қолданамын. Және оған қоса біз күнбағыс майын қолданамыз. Қазір біз нанды тураймыз. Өзіңізге қалай ыңғайлы, солай кесе беріңіз. Ең бастысы оны смеске батырғанда ол сию керек. Сол себептен мен оны былайынан кесемін. Қазір біз қосынды жасаймыз. Енді қосынды жасау үшін бізге жұмыртқаны жарып, оны тарелкаға төгу керек. Сосын оны жақсылап араластыру керек. Қазір осы жұмыртқаға 40 мл сүтті қосамыз. Сосын оны жақсылап араластыру керек. Енді оның үстіне кішкене қантты қосып жібереміз. Сосын жақсылап араластырамыз. Оның дәмін татып қантты тағы қосуға болады, немесе солай қалдыруға да болады. Өздеріңізге байланысты. Енді оның үстіне нанды батырамыз. Және нанды батырған соң, оның осы қосындының сіңуін күтеміз. Дұрыстап батыру керек. Әйтпесе дәм оның ішіне сіңбейді. Енді күнбағыс майын кішкене қосу керек. Оны қосқан соң кішкене табаны қозғаймыз. Енді отты қосып, бірінші гренкимізді салсақ болады. Енді оның пісуін күтеміз. Енді әр гренкидің әр жағын 2 минуттан пісіру керек. Ол сондай золотистый корочкаға дейін жетеді. Бүгін біз гренки пісіруді үйрендік деп сенімді айта аламын. Себебі біз сондай осы гренкиларды пісіре алдық. Және мысалы біреудің дәмін татсақ, онда ол өте дәмді шықты. Және мен оны 10-нан баға берсем, онда оған мықты жетіні қоятын едім. Жалпы бір қателерім жолы айтатын болсам, мен майды кішкене көп қосып жібердім. Және сол үшін оны келесі ретте ескеріп, аз көлемде салу керектігін ескеремін. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.